Сәлеметсіз балалар, бүгін біз 6-шы сыныптың дүниежүзі тарихы пәні бойынша абсолютизм мен батыс пен шығыс бөлім бойынша 14-шы Людовик пен және ұлы Петр кімнің билігі айтарлықтай шексіз болды атты сабағымызды бастаймыз. Оқу мақсаттарымыз: феодалдық мемлекеттің даму кезеңдерін сипаттау, батыс пен шығыстағы монархия формаларын, сословия өкілдік және шексіз билік ажырату, парламент, бас штаттар, сейім, кортез, боярлар думасының ұғымын түсіндіру. Сіз бұл адамдарды білесіз бе? Бірінші Петр, немесе ұлы Петр, мемлекет қайраткері, орыс патшасы, Ресей императоры, қолбасшы, реформатор. 14-ші Людовик де Бурбон, немесе ұлы Людовик, лақап аты күн король. Францияның жаңа және Наварра корольдігінің королі. 1643 жылдың 14-ші мамырдан бастап 72 жыл билікте болған. Бұл Еуропа монархтарының арасындағы ел басқарудан ең ұзақ мерзім. Феодалдық мемлекеттердің даму кезеңдері. Ерте феодалдық мемлекет. Феодалды бытыраңғы мемлекет. Орталықтанған мемлекет. Сословиялық өкілдік монархия. Абсолюттік монархия. Монархия. Дара билік. Жоғарғы мемлекеттік билік бір ғана басшы, монархтың қолында болатын және ұрпақтан ұрпаққа құрагерлікпен берілетін басқару тұрпаты. Батыс пен шығыста абсолютизм 16-18 ғасырлар аралығында орнықты. Абсолютизм жоғарғы өкімет билігінің толықтай жеке дара бір адамның қолында шоғырлануы. Француз абсолютизмі монархияның орнына келді. Франциядағы әлеуметтік топ өкілеттік ұйым, бас штаттар деп аталды. Бас штаттар заң шығарушы ұйым болды. Бас штаттар король билігін шектей алған жоқ. Францияның 17-ші ғасырдың бірінші жартысындағы саяси экономикалық жағдайы жақсара түсті. Бұл жетістіктерге корольдің бірінші министрі кардинал Ришельенің үлесі зор болды. Ришелье Францияны 1624 жылдан бастап 1642 жылға дейін биледі. Ол барлық күш жігерін орталық мемлекет билігін нығайтуға, экономиканы дамытуға, Францияның басқа елдер арасындағы беделін арттыруға жұмсады. Ришелье феодал ақсүйектердің қарсылығын тойтарып, бір орталыққа бағынған үкімет билігін нығайтты. Француз абсолюттік жүйесін бекіткен де Ришелье. Француз кардиналы Ришелье 1624-1642 жылдары басшысы. Кардинал латынша кардиналис, басшы, католик шіркеуінің Рим папасынан кейінгі дін басы. Кардинал атағын Рим папасы ғана бере алады. 17-ші ғасырдың екінші жартысында Францияда шексіз абсолюттік монархия түпкілікті орнады. Ел билігі түгелдей корольдің қолына жинақталды. Француз корольдары шіркеуді өздеріне бағындырып алды. Француз абсолютизмін одан әрі дамытқан 14-ші Людовик елді мемлекет бұл мен деген ұғыммен биледі. Оның кардиналы Мазарини. 14-ші Людовик король билігін одан әрі нығайтты. Король сарайын Париж маңындағы Версаль қаласына көшіріп, жаңа сарай салдырды. 14-ші Людовик таққа 1643 жылы келіп, 1715 жылға дейін ел басқарды. Король Париж парламентінің қолдауынсыз өз еркімен салық тағайындап, заңдар шығарды. Король Еуропада алғашқы тұрақты әскердің негізін қалады. 14-ші Людовикті абсолюттік билігінің шырқау шегінде оны күн королі деп атады. 16-17 ғасырдың бірінші жартысында Франция Еуропа елдерінің арасындағы
ең қуатты мемлекеттердің біріне айналды. Ресейдегі абсолютизм. 16-шы ғасырдың соңы мен 17-шы ғасырдың басы Ресей тарихында ең бір күрделі кезең болды. 17-шы ғасырда Ресей қоғамы үш әлеуметтік топты құрады. Біріншісі билік басындағылар, екіншісі сауда өнер кәсіп қызметкерлері, үшіншісі шаруалар. Жоғарғы топқа Мәскеу ұлы князі, сарай қызметкерлері, боярлар, әскерлер жатты. Әлеуметтік топтар арасында бақталастық, билік үшін күрес 17-ші ғасырда Ресейде дүрбелең тудырды. Бұл кезең 1584-1613 жылдарға дейін созылды. Дүрбелең дәуірдің басталуына негізгі себеп 1584 жылы Ресей патшасы 4-ші Иванның қайтыс болуы. 1584 жылдан бастап Иван Грозныйдың ұлы Федор патшалық құрды. Оның артында мұрагер болмағандықтан сарай төңірегіндегі тақтан үміткер адам Борис Годунов болды. Борис Годунов 1598 жылы таққа отырды. Ол өз заманының ірі саяси және мемлекет қайраткері болған адам. Ресейдің Еуропа елдерден артта қалғандығын түсініп, шетелде оқыған білімді адамдарды әкелді. Шетелдерге дворян балаларын оқуға жіберді. Ресейдің діни бірлестігін нығайту, рухани жағынан күшейту үшін Ресей қоғамына патриархтың ролін арттырды. Борис Годуновтың патшалығына елдегі боярлар тобы қарсы болды. Ресейден қашып Польшаға барған Чудов монастырының монахы өзін Дмитрий деп таныстырды. 4-ші Иван Грозныйдың 9 жасында қайтыс болған Дмитрий деген баласы болған. Польшаның қолдауымен әскер жинап, ылжы Дмитрий, жалған Дмитрий Мәскеуге қарсы жорық аттанды. Бұл Ресей патшалығына бақталастығын күшейтіп тұрған кез еді. Сондықтан ылжы Дмитрий өзін патша деп жариялайды. 1606 жылы ылжы Дмитрий өтілді. Өкіметті боярлар басып алды. Таққа Василий Шуйский 1606-1610 жылдары отырады. 1608 жылы поляк шляхтасы патша тағына жаңа адам тағайындап, Мәскеуге екінші рет жорық ұйымдастырды. Екінші ылжы Дмитрий Мәскеу қаласындағы Тушино селосына келіп, сол жерден үстемдік жасай бастады. Шуйскийді боярлар қолдамайды. 1609 жылы Польша королі Ресейге барып басып кіреді. Шуйский үкіметін кетуге мәжбүр болды. Елді 7 боярдан құрылған топ өз қолына алды. Польша әскерінен Ресейді қорғау жолында Кузьма Минин мен Дмитрий Пожарский көзге түсті. 1612 жылы қазан айында шетел басқыншыларын түзе бүктіреді. Мәскеу азат еткеннен кейін елде жаңа үкімет құру қажет болды. 1613 жылы ақпан айында Мәскеуде 700-ден адам қатысқан Зем соборы шақырылды. Зем соборы Ресей патшасы ретінде 16 жастағы Михаил Федорович Романовты қалады. Сөйтіп, Ресей тарихында Романов әулеті таққа отырды. Михаил Федорович Романов 1613-1645 жылдары билік етті. Жалпы Романовтар әулетінің билігі 3 ғасырға созылып, 1917 жылға дейін билік етті. 1649 жылы Собор заңдарының жинағы қабылданды. Ол Ресейдегі шаруалар басым байлығын түпкілікті бекітті. Орыс абсолютизмінің түпкілікті қалыптасуы 17-ші ғасырдың соңы мен 18-ші ғасырдың басына келді. Ол 1-ші Петрдің есімімен байланысты. 1-ші Петр жаңа идеология мен жаңа тәртіптер қалыптастырды. Бұл өзгерістер барлық биліктің бір адам қолына жинақталуын талап етті. Ұлы Петр билік органдарын қайта құрды.
патшадан кийинки жогорку бийлик сенат болду. Сословиялык өкүлеттик уюмдар, зем собору, бояр думасынын кызметі тоқтатылды. Абсолютизмнің қалыптасу себептері. Бірінші, сыртқы саяси мәселелерді шешу үшін газбуктар мен қарама-қайшылықтар, сыртқы жаулармен сәтті күресу үшін билеушінің күші күшті болуы керек. Екінші, реформацияның аяқталуы, біртұтас христиан мемлекеттерін қалыптастыру қажеттілігі. Діни қақтығыстарды жою үшін реформация кезінде бытырап кеткен елді біріктіру үшін билеушіге күшті билік қажет. Үшінші, күшті патша билігі мемлекет тұрғындарының қауіпсіздігін күшейтеді деген пікір. Әлсіз корольдік билік әрқашан азаматтық соғыстармен бірге жүреді, халыққа зиян келтіріп және экономикалық дамуға кедергі келтіреді. Абсолютизмге өту белгілері. Зем жиналысы мен боярлар думасының беделі әлсіреуі. Биліктің бюрократиялық қағидатын күшейтілуі. 14-ші Людовикпен өзін қалай шексіз монарх ретінде орнатты. 16-шы ғасырдың басында Франциядағы билік бір орталықтан корольге тиесілі болды. Ауыл шаруашылығы, қол өнерінің қалалардың табысты дамуы, мануфактурлық өндірістің пайда болуы, капиталист өндірістің пайда болуы. 16-шы ғасырда Франция алғашқы капиталдың қорлану кезеңіне енді. Әлеуметтік жағдай, тауар ақша қатынастан қалыптасу, буржуазия және Ұлы Петр өзін 14-ші Людовик стилінде бекіту үшін қандай шара қолданды? Балалар, сіздерге бірінші тапсырма. Шексіз биліктің негізгі белгілері қандай? Екінші тапсырма. 14-ші Людовик пен 1-ші Петр туралы не білесіңдер? Жауапты дәптерге жазыңыз. Осымен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.